Тағы бір мүмкіндік бұйылға мектеп түлектері ұлттық бірыңғай тестілеуді 4-ші және соңғы рет бақ сынай алады. Тамыздың 17-сі мен 20-сі аралығында елімізде кезекті мәрте маңызды сынақ өтпек. Оған қатысу үшін талапкерлер шілденің 25-сінен келесі айдың 3-іне дейін өтініш берулері қажет. Біздің өлкемізде құжатты Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 6-шы корпусында орналасқан қабылдау комиссиясына тапсыра аласыздар. Емтихан ақылы түрде өтеді. Оның құны 2242 теңгені құрайды. Айта кеткен жөн, бұл тестілеуге қатысқан ұл-қыздар мемлекеттік грантқа үміт арта алмайды. Жалпы үстіміздегі жылы 110 мыңға жуық жас ОБТ-да білімдерін сынапты. Олардың 82 мыңнан астамы 50 балдан жоғары ұпай жинаған екен. Необходимо принести комплект документов в приемную комиссию вуза. Тестілеуден қайта өткісі келетін талапкерлер бізге мынандай құжаттарды әкелулері шарт. Олар жалпы орта білімі туралы куәліктің түп нұсқасын, төлемнің жасалғандығын растайтын түбіртек, 3-4 көлеміндегі 2 фотосурет пен 086 нысандағы медициналық анықтаманы тапсырулары керек. Тағы жеке басын куәландыратын құжаттың көшірмесі қажет. Мектеп түлектері үшін қабылдау комиссиясы дүйсенбі мен жұманың аралығында таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Демалыс күндері де солай, бірақ онда кезекші мамандар келушілерді қарсы алады.